сақтығылып жылаймын. Грузияға жұмысқа кетіп, бір жыл бұрын қаза болған қазақстандық Әсел Айтпаеваның анасы әлі есін жимағанын, уайымы күшейіп, денсаулығы сыр бергенін айтады. Оны қызының қазасы ғана емес, оған қатысты қозғалған істі тергеу барысы да мазалайды. Жүрегімді тіліп-тіліп тастағандай болды. Амалсыз тұрасың, амалсыз бәрін істейсің. Мен ұлым айтқан, мам, таста осы істі, керек жоқ. Бәрі олар сенің ісімен істемейді деп. Нұры кетті мынау мен суицид. Нетпей қойшы деп өз өзімді сен мен тұрмын ғой деп. Құдайдың алдында таза болуға керек қой. Жоқ, қызым бай өлген жоқ. Әселдің өліміне байланысты істі Қазақстан мен Грузия полициясы тергеп жатыр. Қазақстан тарабы өзін өзі өлтірген деген қорытынды шығарып істі прокуратураға жолдаған. Бірақ анасы Қазақстан полициясы Грузия органдарының дәлелдерін ескермегенін айтады. Ни капли крови нет на голове. Басында бір тамшы қан жоқ. Мынау денесіндегі күйік. Мен Қазақстан тарабының неге маған көмектеспей жатқанын түсінбеймін. Неге сараптамадан өткізбейді? Маған осының бәріне көмектеспей ме? Олар қызыма айуандық жасаған. Просто там действительно чудовищность отнеслись. Да. Айтпаевтардың айтуынша, әселді әбден азаптап өлтірген, қылғындырған, сүйектері сынған. Ал полиция марқұмның ата-анасына оқиғаның суицид емес екенін дәлелдей алмаймыз деген. Содан бері әке-шеше прокуратураға да, президентке де хат жазып әділдік сұрап жүр. Ешқайсысы жауап бермеген. Господин президент, вас тоже вот. Президент мырза, әке ретінде сізге қайырылып отырмын. Сізде әкесіз. Бізді қабылдап тыңдауыңызды сұраймын. Бізге бұл істің анық-қандығына жетуге көмектесіңіз. Сіз болмасаңыз, істің ашылмаған күйі қалып кететін түрі бар. Это дело не раскрыто. Әсел Айтпаеваның өлімі бойынша Грузияда қозғалған істе әлі жүріп жатыр. Олар марқұмның ішкі органдарын сараптамадан өткізуге алып қалған. Айтпаевтар ол жақтағы тергеумен танысып қайтуға, марқұмның дене мүшелерін жеткізу үшін қоғамнан көмек сұрайды. Ішкі бүкіл сол құрамның бәрін шетіп әкеліп, мұсылман ретінде мамасы мен папасына тапсырып, оны кәдімгідей енді құран оқытып та сөйтіп бір жерге тапсырып деген сондай ойдамыз. Қазақстан азаматы Әсел Айтпаева жездесіне еріп Грузияға жұмыс істеуге барып, былтыр мамырда Тбилисиде қаза тапқан. Оның мәйіті көпқабатты үйдің маңынан табылған. Грузия тергеушілері қыздың зорланғанын мәлімдеген. Тбилиси полициясы күдікті ретінде Грузия азаматын ұстаған, бірақ ол түрмеде қайтыс болған. Ал Әселдің жездесі Нұр-Сұлтанда қамауда отыр. Оған қатысты адам саудасы, зорлау баптарымен іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Нұргүл Тапаева, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.